Құрметті есеп және аудит мамандығының білім алушылары, біз өткендегі бухгалтерлік есеп негіздері пәнінен бірінші тақырыпта бухгалтерлік есептің қалыптасуына байланысты дәріс оқыған болатынбыз. Енді бүгінгі күнгі тақырыбымыз бухгалтерлік есептің ақпараттық жүйе ретінде. Бұл тақырыпта қарастырылатын сұрақтар бірінші сұрағымыз бухгалтерлік есептің ақпараттық жүйе ретінде қалыптасуы және оның функциялары. Екінші қарастыратын сұрағымыз бухгалтерлік ақпаратты пайдаланушылар және есептің түрлері. Бүгінгі қарастыратын осы екі сұраққа бойынша сіздерге мына бухгалтерлік есептің шаруашылық есептің бұл бақылау және басқару мақсатында ұйымның қызметін бақылау, өлшеу және тіркеу жүйесі. Бухгалтерлік есептің негізін қалаушы ретінде Лука Пачолиді атауға болады. Оның шоттар мен жазбалар туралы трактаты бухгалтерлік есеп бойынша алғашқы еңбек болып табылады. Енді шаруашылық есепке алудың мақсатына тоқталатын болсақ, бұл шаруашылық қызмет фактілерін нақты көрсету арқылы шешім қабылдау үшін толық және шынайы ақпарат беру. Жалпы шаруашылық есептің мазмұны мен кезеңдері арқылы қарастырсақ, бұған бақылау, өлшеу, тіркеу және топтастырулар жатады. Бұл кезеңдеріне байланысты. Енді шаруашылық есептің түрлеріне келетін болсақ, өткен тақырыпта сіздерге бұл туралы айтылған болатын. Есептің оперативтік есеп, статистикалық есеп, бухгалтерлік есеп. Бұл есепте бірінші оператив есепті алатын болсақ, бұл бөлімшеде, бригадада, цехта, қоймаларда диспетчерлер және жауапты адамдар жүргізеді. Ал оперативтік есептің атқаратын негізгі міндеті бұл жедел ақпарат жинау. Яғни алғашқы құжаттарды, мәліметтерді ауызша немесе телефон арқылы алу. Екінші статистикалық есеп. Бұл есепте шаруашылық процесте болып жатқан өзгерістердің барлығын сандық көрсеткіштер арқылы есепке алып отырады. Осы оперативтік есепті, статистикалық есепті барлығын қорытындылап, барлық шаруашылық процесінде үздіксіз жүргізіп отыратын бұл бухгалтерлік есеп. Яғни бұл шаруашылық есептің түрлеріне қатысты. Енді бухгалтерлік есепті жалпы шешім қабылдау үшін сыртқы және ішкі пайдаланушылар пайдаланады. Ішкі пайдаланушыларға кәсіпорынның шаруашылық қызметін туралы ақпаратты анықтау, өлшеу, тіркеу, жинақтау, жалпылау, сақтау және оны жинақтап беру процесі. Бухгалтерлік есептің мақсаты пайдаланушыларға кәсіпорынның қаржылық жағдайы мен қызмет туралы толық және шынайы бейтарап ақпарат беру. Бұл пайдаланушыларға қатысты. Енді бухгалтерлік есептің функцияларына тоқталатын болсақ, ақпараттық функция, бақылау функциясы, бағалау функциясы. Ақпараттық функция ішкі және сыртқы пайдаланушылардың қажеттіліктері үшін беріледі. Бақылау функциясы ресурстардың сақталуы мен тиімді пайдалануын, жоспарланған міндеттердің орындалуын, қолданыстағы заңдар мен келісімшарттардың орындалуын бақылауды жүзеге асыру функциясы болып табылады. Үшіншісі бағалау функциясы. Бұл функцияда ресурстардың өлшеу, бағалаудан, өнімнің өзіндік құны мен анықтаудан өзіндік құнын, кәсіпорынның нәтижесін оның пайдалылығын есептеуден тұрады. Бұл бухгалтерлік есепте қолданылатын негізгі үш функция. Сондай-ақ бухгалтерлік есептің түрлері. Бұл жалпы бухгалтерлік есепті қысқаша ғана сипаттау өтсек, бұл ақпаратты анықтау, өлшеу, тіркеу, жинақтау, жалпылау, сақтау және беру процесі. Сол процесте үш есептің түрін атауға болады. Бұл қаржылық есеп, салық есебі, басқару есебі. Қаржылық есеп, яғни есепті кезеңдегі бизнес процестердің үздіксіз, толық, кәсіпорынның мүлкін шаруашылық қызметін кешенді түрде есепке алу. Ал салық есебі пайда мен салықтарды есептеу мақсатында жалпы кіріс пен шығыстардың көрсеткіштерін қалыптастыру үшін жүзеге асырылады. Үшіншісі есептің түрі басқару есебі. Бұл есепте кәсіпорынның ағымдағы өндірістік қызметін ішкі басқару үшін қажеттіліктері басшылыққа қажетті ақпаратты дайындау процесі. Бұл әрине сіздерге келесі оқу жылының екінші жартыжылдығында және одан кейінгі оқу жылында сіздерде оқу процесінде бұлар арнайы пәндер болып жүргізіледі. Яғни қаржылық есеп пәні, салық есебі, басқару есебі бұл пәндерді сіздер тереңдетіп
оқитын боласыздар алдағы оқу жылында. Бұған әрине практика сабағы барысында тағы да кеңірек тоқталып кетуге мүмкіндігіміз бар. Енді жалпы бухгалтер ақпаратты мана айтып өткеніміздей басында ішкі пайдаланушылар және сыртқы пайдаланушылар деп бөлінеді дедік. Ішкі пайдаланушыларға басқару аппаратының жұмысының тиімділігіне, ұйымдардың табыстылығына қатысты оларды ақпараттық қажеттіліктерін қанағаттандырады. Әрине, бұл кәсіпорынның басқарушы тарапына байланысты. Ал сыртқы пайдаланушыларға тікелей қаржылық мүддесі бар іскер серіктестер, яғни инвесторлар, тікелей қаржылық мүддесі жоқ мемлекеттік бақылау органдары, сондай-ақ қаржылық мүддесі жоқ аудиторлық фирмалар мен қаржылық талдаушылар, кеңесшілер және тағы басқа жатады. Бұлар сыртқы пайдаланушылар қатарына жатқызылатындар. Сонымен қатар бухгалтерлік есепте әрине бірінші тақырыпта және бүгінгі таңдағы бүгінгі күнде тақырыбымызда айтып өткеніміздей, бұл бухгалтерлік есептің маңызы экономикалық кәсіпорынның шаруашылық субъектінің экономикасы үшін өте маңызды екендігі белгілі. Сондықтан да мына жерде бухгалтер есептің сіздерге айтып өткен артық болмас деп ойлаймын. 1944 жылы әйгілі француз ғалымы Жан-Батист Дюмарше бухгалтер есептің тиімді теориясының авторы, бухгалтерлік есептің үш белгіден тұратын бухгалтерлердің халықаралық таңбасын жасады. Күн бухгалтерлік есептің шаруашылық қызметін айқындайды, таразы тепе-теңдікті, ал Бернули қисығы көрсетілген бухгалтерлік есептің мәңгі өмір сүретінін білдіреді. Және оның ұраны ғылым, сенім, тәуелсіздік. Міне осыдан да бухгалтер есептің маңыздығын аңғаруға болады, құрметті білім алушылар. Енді сіздерге бүгінгі тақырыпты қорытындылай отыра, осы тақырыптар бойынша алдағы практикалық сабаққа дейін дайындалатын және сол практикалық сабақта жан-жақты кеңінен талқылайтын үш бақылау сұрақтарын ұсынғалы отырмын. Бірінші, бухгалтерлік есеп ақпараттық жүйе ретіндегі мәні мен функциялары. Екінші, кәсіпорындардың шаруашылық қызметтерінің негізгі элементтері. Үшінші, қарастыратын сұрақтарыңыз құралдардың түрлері мен орналасы бойынша жіктеу. Әрине, бұл сіздерге үй тапсырмасы ретінде беріліп отқан бақылау сұрақтарына байланысты қолданылған әдебиеттерді ұсынғалы отырмын. Бұл қолданылатын әдебиеттер тізімі сіздердің слайдтарыңызда көрсетілді. Осы әдебиеттерге және қосымша әдебиеттер, интернет желісіндегі мәліметтерге байланысты жан-жақты қарап, аталған сұрақтарға дайындалып берулеріңіз сұралады. Жақсы, құрметті студенттер, бүгінгі күнге тақырыбымызда берілген мәліметтер осындай. Келесі дәріске дейін. Жақсы, сау болыңыздар. Остановить.